أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته İnşallah Allah Subhanahu wa Taala'nın kalavimen İmam Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah'tan İhya Ulumiddin kitabı boyunca nafsin tarbiyeleu tahribindagi derslerimizde ara kara jalgastıramız. Biz sizlermen til apattarını öğrenip jatırmız jäne soňky dersimizde til apattarından bolgan gaybat meselesine toxtaldık jäne dersimizin soňunda gaybatka sebep bolatın nerseler turalı айтып кеттик. Себеп болатын нәрселер олар адамның біреуге ашулануы, сонымен ашуын тарқату үшін кек алу мақсатында ғайбат айтады, достарының көңіліне қарап, мысалы бір жамандықтың алдын алу үшін, өзін ақтау үшін, өзін артық етіп көрсету және себепсіз көре алмау. Одан кейін ерігіп, әзілдесіп біреуді мазақтау мағынасында, мазақтау мақсатында таңырқау, жан ашу осындай себептермен адам ғайбатқа түсет деген болатынбыз. Енді жалпы адам өзін ғайбаттан қалай сақтайды? Ғайбаттан сақтау үшін ең бірінші адам жалпы ғайбаттың қаншалықты күнә екендігін білуі қажет және әр дайым соны жадында ұстауы керек. Яғни бұл жалпылама. Негізгі маңызды болған нәрсе ғайбатты тастау үшін, ғайбат айтпау үшін бұл жалпы ғайбаттың харамдығын және оның қияметте алып келетін зияны үлкен екендігін білу. Адам ғайбат айту арқылы Алла субханаһу ва тааланың ашуына қалады. Ғайбат айту арқылы ертен қияметте сауабынан айырылады. Сауап болмаса басқа біреулердің күнәларын арқалайды. Сіздің сауаптарыңыз көп болып, бірақ сонымен бірге күнәларыңыз да көп болатын болса, соның ішінде ғайбаттың себебімен күнә тапқан болатын болсаңыз, яғни бір ғайбат сізге бір күнә болып, соның себебімен таразыңыздың күнә жағы басып кетіп, тозаққа кетуіңіз мүмкін. Яғни бұл ғайбат ертең қияметте адамдарға бұл дүниеде қиналып жасаған құлшылықтарыңыздың сауабын тарқатып беруге, егер құлшылық жасамаған болсаңыз, онда басқалардың күнәсін арқалауға себеп болатын нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде сахабаларынан Муфлис адам кім білесіңдер ме деді. Муфлис, яғни банкротқа ұшыраған тақыр кедей адам. Сонда сахабалар дирхамы, динары болмаған, яғни көк тиыны болмаған адам деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қияметтегі муфлис бұл сауаппен келеді, бірақ біреуді ғайбаттаған, адамдардың арасында өсекпен жүрген, тағы біреулерге зұлымдық жасаған, сөйтіп күнәлер сауабын адамдарға таратып береді. Сауабы қалмаса, басқалардың күнәсін арқалап, сонымен тозаққа құлайтын адам деді. Ғайбат айтушы адам сол адамдардың қатарында. Алла субханаһу ва тааланың ашуына қалады. Ертең қияметте сауабының барлығын басқаларға таратып береді. Бұл дүниеде сіз ол адамға дұшпан болған болуыңыз мүмкін. Және сол дұшпандықтың себебімен оны ғайбатта болған бір зиян жеткізем деп ойлаған болуыңыз мүмкін. Бірақ ахиретке барған кезде сіз оған үлкен көмек көрсетесіз. Үлкен көмек көрсетесіз, себебі сіз ол адамға ертең сауапқа мұқтаж болып тұрған кезде сауабыңызды бересіз. Имам Аль-Хасан Аль-Бусри рахимахуллах бірде ол кісіге жандағылар пәленші түгеншілер сені ғайбаттап жатыр деген кезде ол кісі әхлән уа сәхлән ли әжрін ла тәбафи
ешқандай шаршаусыз, қиналусыз келген сауапқа қош келдің деймін деген. Яғни сен қиналмайсың, біреу сен үшін құлшылық жасайды да, ертең саған соның сауабының барлығын аударып береді. Адам сол үшін де, яғни ол оның дұшпаны болатын болса да, өзінің дұшпаны болатын болса да, оны ғайбаттамауы керек. Себебі ғайбаттау арқылы сіз оған керісінше пайда келтіресіз. Зиян келтірем деп ойлайсыз, бірақ зиян емес, оған пайда келтіресіз. Имам Аль-Хасан Аль-Бусри рахмаһуллаһқа бірде бір кісі келіп, маған сондай хабарлар жетті, сен мені ғайбаттап жатыр екенсің деген кезде, ол кісі айтқан, мен сені өзімнің сауабыма, сауап істеріме қожайын ететін адамдардан емеспін деген. Өзімнің сауап істеріме сені қожайын ететін адамдардан емеспін деген. Адам осы хабарларды білетін болса, жалпы ғайбатқа қатысты келген аят хадистерді білетін болса, онда ғайбаттан тілін тияды. Және сондай-ақ басқа біреуді ғайбаттайын деп жатқан кезде, адам бірінші өзіне қарау керек. Егер өзіне қарап, өзінде айып табатын болса, онда өзінің айыптарын, кемшіліктерін түзетумен айналысуы қажет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламнан риуаят етіледі. Туба лиман шағалаху айбуху ан уюбин нас. Өзінің айыбымен, өзінің кемшіліктерімен әлек болып, басқалардың кемшіліктеріне көңіл бөлмеген адамға сүйінші болсын, және әлгі жаннаттағы тал болсын деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтқан. Бұны имам Баззар рахмаһуллаһ келтірген. Және сондай-ақ адам өзіне қарап, өзінен кемшілік көрген кезде бір сәт ойлануы қажет. Менде кемшілік бар. Кемшіліктерім көп, сол кемшіліктерімді түзете алмай жүрмін. Неге? Себебі пендемін, енді ол да мен сияқты пенде. Неге енді өзімде кемшіліктер бар, өзім соны түзете алмай жүріп, басқа біреудің кемшіліктерін әңгіме етемін. Ол да мен секілді пенде ғой, мен секілді жұмыр басты пенде, мен секілді нәпсісі, ішінде нәпсісі болған, шайтаны болған адам ғой деп, адам мұсылман бауырына да үзір іздеуі қажет. Егер бұл ол адамның қолынан келетін істерде болатын болса, яғни сіз ғайбаттамақшы болған адамның қолынан келетін өзгертуге мүмкіндігі болған кемшіліктер болатын болса, онда осы нәрселерді сіз ойлауыңыз қажет. Ал егер сіз оны ғайбаттамақшы болып жатқан нәрсе оның қолынан келетін нәрсе болмаса, онда сіз жаратушыны мазақтаған боласыз. Жаратушыны мазақтаған боласыз, жаратушыға кемістік таққан боласыз. Бірде бір кісіге бір адам артынан ғайбаттаған жайында хабар жетеді, сонымен сөйлескен кезде айтқан екен, сен бұл айтқан нәрсеңді менің жаратушыма айт, себебі яғни бұл жаратылысымдағы кемістік менің қолымда тұрған нәрсе емес деген. Яғни мысалы бір адамды сіз жаратылысындағы бір кемістікті айтып ғайбаттадыңыз, ол жаратылысты ол өзінің қолымен істеп алды ма? Оған Алла субханаһу ва тағала солай болуды тағдырына жазды. Ол бұның қолындағы нәрсе емес. Яғни сіз Алла субханаһу ва тағаланың ісін мазақтап жатқан адам боласыз. Сол үшін де адамдардың қолынан келетін мінез құлығындағы мәселеде адамдарды ғайбаттамақшы болсаңыз, онда бірінші ғайбат жайындағы аят хадистерді есіңізге түсіруіңіз қажет. Екіншіден өзіңіздегі кемшіліктерді іздеуіңіз керек, және өзіңізбен әуре болып басқаларды ұмытып қоюыңыз қажет. Ал егер оның бойындағы кемшілік, жаратылысындағы кемшілік болатын болса, қолынан өзгерту келмейтін кемшілік болатын болса, онда сіз ол сөзіңізбен Алланың ісіне айып тағып жатқан боласыз. Бұл да Алла субханаһу тағаланың алдында үлкен күнә болып табылады. Ал енді біз қазір айтып кеттік, жалпы ғайбатқа себеп болатын нәрселер бар дедік. Ол мәселелерді өткен сабақта санап бергенбіз. Яғни екінші қадам бұл жалпылама ғайбаттың зиян жайында пікір жүргізгеннен кейін екінші жасайтын қадамымыз, не себеппен мен оны ғайбаттамақшы болып жатырмын. Бекерден бекерге адам ғайбаттамайды ғой. Ғайбаттауына бір нәрсе себеп болып жатыр.
Сол себепке қарауымыз қажет. Мен ол адамға ашулымын, ол адамды жек көріп тұрмын, менің ашу ұзамды келтірген, сол себепті мен кегімді алу үшін оны ғайбаттап жатырмын ба? Немесе достарымның көңіліне қарап, солардың ғайбатына қосылып ғайбаттап жатырмын ба? Немесе өзімді ол адамнан артық ету үшін ғайбаттап жатырмын ба? Не себеппен ғайбаттап жатырмын? Соған қарауымыз қажет болады. Ең бірінші, ашудың себебімен ғайбаттау. Адам біреуге ашулы болып, ішінде ыза бар, ішінде кек бар, соның себебімен жек көргендіктен ғайбаттайын деп жатқан кезде ойлануы қажет және өзіне айтуы керек. Енді мен қазір ашуға бой алдырып, бұл адамды ғайбаттамақшымын. Енді қазір мен сол ашуым, ішімдегі ыза, кек талап етіп тұрған нәрсені орындайтын болсам, ертең Алла субханаһу ва тааля қияметте маған ашуланған кезде маған да Алла субханаһу ва тааля жазасын беруі мүмкін. Себебі мен сол ашудың себебімен Алла харам еткен нәрсеге ұрындым. Алланың қайтарған қайтаруларына құлақ аспадым деп адам бір сәт өзіне кішігірім бір уағыз айтуы қажет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде айтады: "Инна ли жаһаннама баба?" Жаһаннамда, тозақта бір есік бар. "Ла ядхулу минху илля ман шафа гайзаху би маъсиати Аллахи тааля." Ол есіктен тек қана ашу ызасын күнә мен Алла қайтарған нәрсені істеумен тарқатқан адамдар кіреді деді. Яғни сізде ішіңізде ашу тұр, ыза тұр. Егер сіз соны Алла күнә еткен, Алла тыйым салған нәрсемен тарататын болсаңыз ашуыңызды, онда жаһаннамда ондай адамдар үшін арнайы есік бар. "Инна ли жаһаннама бабан ла ядхулу минху илля ман шафа гайзаху би маъсиати Аллахи тааля." Жаһаннамда сондай бір есік бар, ол есіктен күнә мен ашу ызасын тарқатқан адамдар кіреді деді. Хадисте имам Баззар, имам Ибн Аби Дунья, имам Байхақилер, Ибн Аббас радиаллаху анхумадан келтіреді. Яғни адам ашуланған кезде сол ашудың себебімен күнә жасап қоймауы керек. Күнә жасап қоймауы керек. Ашулану өз алдына бір харам іс емес. Яғни сізді ашуландыратын нәрсе кезіксе, біреу сіздің ашуыңызға тесе, сол үшін ашулану, яғни бұл әлбетте харам нәрсе емес. Себебі адамдардың табиғаты әртүрлі. Бірақ табиғаты ең жақсы адам бұл әлбетте ашуы баяу келіп, тез тарқаған адам. Адамдардың ішіндегі ең жақсысы ашуы жай келеді, тез ашуланбайды. Өте баяу келеді және ашуы тез тарқайтын адам. Ал адамдардың ең жаманы бұл ашуы өте тез келеді және өте баяу тарқайтын адам. Адам сол кезде бір сәт ойлануы қажет, ашуға бой алдырмауы керек. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан тағы да риуаят етіледі: "Мен казама гайзан ва хуа яқдиру аля ан юмдияху, дааху Аллаху тааля яумал қиямати аля руусил халаиқи хатта юхайируху мин айил хаури ша." Кімде кім ашуын жұтса, ашуланып, ызаланып тұрған кезде сол ашу ызасын тарқату қолынан келіп тұрып ашуын жұтатын болса, яғни кек алу қолынан келіп тұрып ашуын жұтып ашуына бой алдырмаса, қиямет күні Алла субханаһу ва тааля ол адамды бүкіл адамзаттың алдында "қалаған қор қыздарыңды таңда" деп ол адамға Алла субханаһу ва тааля сондай бір үлкен жақсылық жасайды, оған сондай үлкен шарапатын нәсіп етеді. Хадисте имам Абу Дауд, имам Тирмизи, имам Ибн Маджалар келтірген. Яғни адам осы нәрселерді ойлануы қажет. Мен ашуландым, бірақ қазір ашуымды жұтып, өзімді сабырлыққа шақыратын болсам, сабырлық танытатын болсам, бұның ертең қияметтегі сауабы өте үлкен. Сол үшін мен ашуға бой алдырмайын. Қазір ашуланып, кейбір істерді істеп қоюым мүмкін, оның арты өкінішке алып барады деп адам осылайша өзін сабырлыққа шақыруы қажет. Алдыңғы кітаптарда келетін сөздерден: "Ябна адам", ей адам баласы, "узкурни хайна тағдаб, азкурка хайна ағдаб". Ашуланған кезде мені зікір ет, мені есіңе ал, мен де ашуланған кезде сені есіме аламын. "Фала амхакука фиман амхак", және манағы
жоятын, құртатындардың ішінде сені жойып құртпаймын дейді. Бұл бірінші себеп. Енді екінші себеп достардың көңіліне қарау. Біз өткен дәрісімізде айтып кеттік, адамның ғайбат айтуына себеп болатын тағы бір нәрсе ол достарының көңіліне қарайды. Достары отырып біреулерді ғайбаттап жатса, бұл солардың көңіліне қарап, сөздеріне қосылады. Ең болмағанда солардың жанында отырады, оларға қарсылық білдірместен. Қарсылық білдірсе, олар оған наразылық танытады. Сен молда болып кеттің бе, жүдә тақуа болып кетіпсің, періште болып кеттің бе деген секілді сөздерді айтады. Бұл сондай сөздіге қалмауы үшін, олардың тарапынан бір наразылық сөздер естімеу үшін солардың көңіліне қарап, жанында отыра береді. Ал ғайбат айтылып жатқан жерде отырған адам, бұл да ғайбат айтушы адам болып есептеледі. Себебі ғайбатты айтушы мен оны тыңдаушы күнәда бір болып есептеледі. Енді адам достарымен отырған кезде бір сәт ойлануы қажет. Мен осы достарымның көңіліне қарап отырмын. Енді қалайша мен осы әлсіз болған, маған ешқандай пайда зиян келтіре алмайтын, ертең қияметте менің тозақы немесе жәннаты болуым қолдарында болмаған осындай бір әлсіз адамдардың көңіліне қарап, Алланың ашуына қалып отырмын. Бұлар маған қандай пайда келтіре алады? Немесе ертең Алла субханауа тааля сен ғайбат айтушылармен бірге болдың деп, сол үшін жазалайын деп жатқан кезде осы достарым мені арашалап алып қалады ма? Немесе менің сол күнәмді арқалауға разы болады ма? Әлбетте олар разы болмайды. Құранда Алла субханауа тааля لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ол күні әрбір адам өзімен өзі әлек болады деді. Өзімен өзі әлек болады, өзінің күнәлерімен әлек болады және қажет болса адам өзінің баласын орнына құрбандыққа беріп пида етіп болса да құтылуға әрекет жасайды. Енді әкесі баласын беріп тұрса, анасы баласын беріп тұрса, онда дос-досқа мүлдем қарамайды. Алла субханаһу ва тааля Құран Кәрімде الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. قيامت күні достардың барлығы дұшпан деді. Достардың барлығы бір-біріне дұшпан болады. إلا المتقين тек қана тақуалық пен шариғаттың шеңберінде дос болған адамдар ғана бір-біріне дұшпан болмайды. Ал енді әлгінде түрлі отырыста отырған, бірге ғайбаттаған, бірге әзілдескен шариғатты белінен басып бір-біріне достық танытқан адамдар қиямет күні бір-бірінен қашады, керісінше бір-бірімен жауласады. Адам осы нәрсені ойлауы қажет. Мен бұлардың көңіліне қарап, Алла субханауа тааля ашуына қалып жатырмын. Керісінше мен бұлардың ашуына қалып, Алланы разы етуім керек. Мен жақсылыққа бұйырып, жамандықтан қайтаруым керек. Бұл менің міндетім. Қазір осы нәрсені істемесем, ертең Алланың алдында сұраламын, жазасы ауыр болады деп адам ойлауы керек. Осы нәрселерді және сөйтіп, яғни достарымен ғайбатта серік болмауы керек. Және одан кейін адамның ғайбаттауына себеп болатын нәрселерден өзін ақтау дедік. Мен туралы солай ойлап қалады ау, сол істі істеген мен деп ойлап қалады ау деп, сонымен бар адамдардың арасында бұл ақталу үшін анау істеді, оны пәленші істеді, түгенші істеді деп басқаларды жамандап жүреді. Әлбетте адам ақталса болады, бірақ ақталу сізге ғайбатты халал етпейді, ғайбатты адал етпейді. Ақталасыз ба, тек қана мен істемедім деп ақталсаңыз болады. Ол істі мен істеген жоқпын, кейбіреулер ойлап қалуы мүмкін, мысалы мен сол жерде болдым, немесе сол жақта мені болды деп ойлауы мүмкін, немесе сол жерде болған оқиғаға тікелей қатысы бар деп ойлауы мүмкін, бірақ мен олай емес, мен ол жерде болған жоқпын деп өзін ғана ақтаса болады. Ал бірақ басқа біреуді жамандап өзін ақтау бұл дінімізде харам. Себебі әл-ғайату ля тубаррирул уасила, бізде шариғатта ереже бар. Сіздің жақсы мақсатыңыз харамды халал етпейді. Яғни ниетіңіз, мақсатыңыз жақсы ма, соған алып баратын жол да, қолданатын шараңыз да адал болуы қажет. Сіз адамдардың алдында ақталамын деп Алла субханауа тааляның ашуына қаласыз. Ал кімнің алдында кінәлі болу ауыррақ? Адамдардың алдында ма, Алланың алдында ма?
Elbette Allah'ın aldında kınalı bolu, Allah'ın aldında künaga kalu, bul öte ağır bolup tabıladı. Al endi adamın biреуді ғайбаттауына себеп болатын тағы бір себеп бұл өзін жоғары етіп көрсетуге тырысу. Басқалар жамандайды. Мына кеше бір имамның артында тұрдым, Құран аузу билла екен деді. Құран аузу билла, Құран субханалла, бір элементар нәрселерді білмейді, үйтпейді, бүйтпейді деп, яғни белгілі бір нақты адамды жамандап отырады. Бұның сөзінен, яғни бұл тікелей айтпаса да, оның сөзінен қандай мағына шығады? Яғни мен оның қатесін біліп тұрмын. Оның Құраны аузу билла болса, менің Құраным машалла, менің Құраным керемет деген мағына шығып тұр. Яғни бұл өзінің абыройын көтеру үшін басқа біреулерді жамандап, басқа біреулердің абыройын түсіріп жатыр. Бұл адам ақиқатында қарайтын болсақ, яғни ахирет көзімен қарайтын болсақ, негізі адам әрдайым бір нәрсеге қараған кезде ахирет көзімен қарауы керек. Алла субханалла тағала Құран кәрімде кәпірлер жайында яъламуна заһира мин аль-хаяти ад-дунья, олар бұл дүниенің тек қана сыртқы көрінісін көреді деп. Негізі мұсылман адам әрдайым кез келген мәселені ахирет таразысына салып таразылауы қажет. Бұл адам не істеді қазір? Біреуді жамандады, өзінің дәрежесін көтермекші болды. Ал бірақ ақиқатында, яғни адамның дәрежесі немен есептеледі? Алланың алдындағы дәрежемен есептеледі. Алланың алдындағы дәреже. Енді бүкіл адамзат, бүкіл жер бетіндегі 6 миллиард адам сізді жаман десін, бірақ Алланың алдында сіз жақсы болсаңыз, онда 6 миллиард адамның жамандағаны сізге ешқандай зияны жоқ. Егер 6 миллиард адам сізді мақтасын, сізді керемет десін, сізге Нобель сыйлығын берсін, сізге тағы да басқа да сыйлықтардың барлығын төгіп тастасын, халық қаһарманы болыңыз, бірақ Алла субханаһу ва тааланың алдында жамандардан болатын болсаңыз, Алланың алдында тозақлардан болатын болсаңыз, онда бұл дүниедегі мақтаулардың, бұл дүниедегі дәрежелердің, атақтардың ешқайсысы сізге пайда бермейді. Енді сіз адамдардың алдында абыройыңызды көтермекшісіз, бірақ сіз Алла субхана ва тааланың алдында бір абыройыңыз бар ма еді? Бар болған болса, біреуді жамандап жатып, сіз сол Алланың алдындағы дәрежеңізден айырылдыңыз. Алланың алдында сіздің дәрежеңіз түсті. Мүмкін кейбір адамдар сізді машалла білімді екен деп, мынау біледі екен, басқалардың қателерін табады екен деп сізді құрметтеуі мүмкін, бірақ Алланың алдында сіз құрметсіздердің қатарына кіріп кетесіз. Және адамдардың да сізді құрметтеуі күмәнді нәрсе. Мынау мақтаншақ екен, біреулерді өстіп сынай береді екен деп, басқаларды сынай беретін адамда адамдардың бәріне жаға бермейді. Яғни адамдардың алдында абыройыңыз көтерілуі күмәнді, сіз сол күмәнді нәрсе үшін нақты іске барып жатсыз. Ол қандай іс? Алланың алдындағы дәрежеңізді жоғалту. Сіз біреуді ғайбаттап жатқан кезде нақты білдіңіз, Алланың алдындағы дәрежеңізден айырылдыңыз. Және тағы бір ғайбатқа себеп бұл себепсіз көре алмау. Көре алмау бұл да ғайбатқа себеп болады. Енді сіз көре алмаудың себебімен ғайбат айттыңыз. Сіз не істедіңіз? Біріншіден, көре алмау бұл дүниеде сіз үшін азап. Көре алмау адам үшін азап. Неге? Себебі жатып алып қиналасыз. Жатып алып жүрегіңіз ауырады, давлениеңіз көтеріледі. Себебі біреуді көре алмайсыз, ішіңізден қызғанып жатсыз. Яғни сізге бұл психологиялық тұрғыдан өте қиын, денсаулығыңызға зиян. Бұл дүниеде сіз өзіңізді азаптап жатсыз, және ертең ахиретте сол көре алмаған адамыңызға тағы сауабыңызды бересіз. Бұл жерде сіз оған дос болып тұрсыз, өзіңізге душпан болып тұрсыз негізінде. Көре алмаған адам, бұл адам негізінде ауру адам, енді соған тағы да ғайбатты қосатын болса, бұл адам нағыз ақымақ, надан адам болып есептеледі. Бұл дүниеде қиналдыңыз, тағы ахиретте тағы да қиналасыз. Ол адамды қаншалықты жек көрсеңіз де, ертең қияметте сіз оған пайда келтіресіз, яғни сіз оның досы боласыз, ал өзіңізге душпан боласыз. Адам осы нәрсені ойлауы қажет. Мен қазір не үшін бұны ғайбаттап жатырмын, не үшін көре алмай жатырмын? Жалпы Алла субханаһу ва тааля
жақсылық берсе, ол Алланың қалауы, неге мен Алланың тағдырына қарсы шығамын? Алдыңғы имамдарымыздан келетін сөздер бар. Көре алмаушы адам Алланың нығметтерінің душмандары деді. Алланың нығметтерінің душмандары. Алла субханаһу ва тааля біреуге нығмет берді. Көршіңіздің жағдайы түзеліп кетті. Сауда бастады да, саудасы алға басып, үйі жақсы зәулім үйге айналды, жақсы көлік мінді, шетелге қыдырып жатыр. Оның сізге қандай зияны келіп жатыр? Қандай зияны келіп жатыр? Сіз керісінше мұсылман бауырыңыз үшін қуануыңыз қажет. Яғни Алланың нығметін пенделерден қызғануға болмайды. Алланың нығметін пенделерден қызғануға болмайды. Және соның себебімен ғайбат айту бұл тағы да ақмақтыққа надандықты қосу болып табылады. Ал енді біреуді мазақтау үшін ғайбаттап жатсаңыз, яғни бұл да бір себеп. Сіз белгілі бір адамдардың алдында сол жақтырмаған адамыңызды мазақтадыңыз, ғайбаттадыңыз. Яғни ғайбаттау бұл артынан кемшілігін айту, оған ұнамайтын сөзді айту. Сөйтіп сіз оны мазақтадыңыз. Сіз бұл дүниеде белгілі санаулы адамдардың алдында мазақтап жатсыз, бірақ ертең қияметте соның орнына сіз Алланың алдында мазаққа қаласыз. Алланың алдында мазаққа қаласыз. Сіз бұл дүниеде ол адамды белгілі бір санаулы адамдардың алдында мазақтадыңыз, қияметте сіз періштелердің алдында, пайғамбарлардың алдында, шахидтердің алдында, жалпы мұсылмандардың алдында мазаққа қаласыз. Неге себебі? Сіз бұл дүниеде әлгі бауырыңызды мазақтап, ғайбаттап едіңіз. Және ертең сіздің мазақ болып, қиналып жатқаныңызды көрген кезде сіздің тарапыңыздан зұлымдыққа ұшыраған, ғайбатталған адам қуанады, сіздің қиналғаныңызды көріп, ол разы болады. Неге себебі? Алланың әділдігін көреді. Алланың әділдігін көреді. Еш нәрсенің жазасыз қалмайтындығын көреді. Сіз оның алдында мазақ боласыз, онымен бірге сіз Алла субхана ва тааланың алдында, пайғамбарлардың, періштелердің алдында мазақ боласыз. Сол үшін де, яғни адам ахиретін ойлауы қажет. Мен қазір бұны мазақтап, ертең қияметте мазаққа қалмайын деп, бұл себеппен ғайбат айтудан сақ болу қажет. Ал енді ғайбатқа себеп болатын тағы бір нәрсе, біз өткен жолы айтып кеткендей, жаныңыздың ашуы. Сіз оған жаныңыз ашиды, шында да жаныңыз ашиды. Бұл әлбетте жақсы нәрсе. Бірақ шайтан осы жерде сізді пайдаланады да, сіздің білімсіздігіңізді пайдаланып, ғайбатқа сізді түсіреді. Қалайша? Сіз жаныңыз ашып отыр, оның бір кемшілігін көрдіңіз. Ішіңізден қиналып отыр, сөйтіп, субханаллаһ, пәленші сонда жақсы адам еді, әрдайым мешітте жүретін, бес уақыт намазда көретін едім, сөзі дұрыс адам еді, ісі дұрыс адам сияқты еді, бүгін көріп қалдым, мынандай істеп жүр, немесе мынандай болып кетіпті деп, сіз ішіңізден қиналып жатсыз. Және сол қиналып, сол адамның кемшілігін біреуге айтып жатсыз. Қиналғаныңыз жақсы, бірақ ол адамды әлгі жаман жағымен еске алу, бұл әлбетте ғайбат болып табылады. Шайтан осылайша адамды пайдаланады. Яғни, енді сіз жаныңыз ашыды да, ол адамды ғайбаттадыңыз. ғайбаттаумен сіз ол адамға сауап бересіз. Мүмкін оның жасап жүрген күнәсінің орнын сіздің берген сауабыңыз жауып кетер. Сіз сауабыңыздан айырылып қаларсыз. Сауабыңыздан айырылып қалсаңыз, онда адамдардың сізге жанашуы керек, сіз ол адамға емес. Яғни, біреуге жаныңыз ашып, соның орнына өзіңіз түсіп жатсыз. Сол үшін адам қандай ниеті жақсы болса да, ол жақсы ниетім жақсы ғой деген оймен басқа бір адамға барып оны айтуға болмайды. Қолынан ол мәселені шешетін адам болмаса, оны айтудың қажеті жоқ. Яғни бөлісу үшін де, субханаллаһ, бауырымды көрдім, қатты қиналдым. Жақсы қиналдыңыз, қиналсаңыз дұға жасаңыз. Қиналсаңыз сол адамға хидаят сұраңыз. Бірақ қиналдым деп барып басқа бір бауырыңызға оның кемшілігін айту, бұл әлбетте шариғатта харам болып табылады. Ал енді таңырқаудың себебімен, таңғалудың себебімен ғайбаттап жатсаңыз, онда сіздің ісіңіз, яғни одан да көбірек таңғалатыныз. Біз өткен жолы айтып кеттік, адам кейде таңғалып, қалайша бұл деп, қалайша бұндай адам былай істейді деп, яғни таңғалып ғайбаттауыңыз мүмкін. Немесе
Allah razılığı үшін деп ашуланып ғайбаттауыңыз мүмкін. Бұндай жағдайларда да сіз ғайбатқа түсіп жатсаңыз, онда сіздің ісіңіз оның ісінен де таңқаларлық іс болып есептеледі. Себебі сіз таңқалудың себебімен күнә жасап жатсыз. Яғни адам осы нәрсенің барлығын жалпы пікірінен өткізетін болса, және соны амалға асыратын болса, онда жалпы ғайбаттан сақтануға болады. Енді келесі мәселе бұл ғайбаттың тағы бір түрі жүрек ғайбаты. Тілдің ғайбаты харам болғандай, жүректің ғайбаты да харам болып табылады. Жүректің ғайбаты қандай ғайбат? Жүректің ғайбаты басқа адамдар жайында жаман ойда болу. Көзіңізбен еш нәрсе көрген жоқсыз, және сенімді адамдардан сенімді хабар естіген жоқсыз, бірақ сөйте тұра адамдар жайында жаман ойда боласыз. Енді адамға кейде күмән келеді, кейде хадисін нафс дейді, яғни бір кейбір пікірлер келіп қалуы мүмкін. Сіз мейлінше ол пікірлерден арылуға тырысуыңыз қажет. Ал бірақ сол пікірлерді қабылдап, жүрегіңізге сол пікір бекітілетін болса, және сол адам жайында ойыңыз өзгеретін болса, бұл яғни жүректің ғайбаты болып табылады. Жүректің ғайбаты дінімізде харам болып есептеледі. Алла субханаһу ва тааля Құран-Кәрімде: "Я айюхаллазина аману джтанибу касира миназ-зон, инна баъдаз-зонни исм." Ей иман келтіргендер, көптеген күмәндардан, көптеген ойлардан сақ болыңдар, кейбір күмәндар күнә дейді. Кейбір күмәндар күнә. Жалпы адамдардың жүрегіндегі нәрсені Алла субханаһу ва тааля біледі. Адамдардың жүрегі бұл жалпы Алла субхана ва тааляның сыры. Біз оны білмейміз. Бізге Алла субхана ва тааля оны сыр етіп қойды. Енді оның жүрегінде не тұрғанын білмесеңіз, ол адамнан нақты бір күнәні, бір жамандықты көрмесеңіз, онда ол адам жайында сіз жақсы ойда болуыңыз қажет. Ал қашан нақты бір нәрсені көресіз көзіңізбен, онда сол көрген нәрсеңіз бойынша ой қалыптастырасыз. Оның өзінде де, яғни оған бір үзір іздеуге мүмкін болатын болса, үзір іздеу керек. Ал енді еш нәрсе естімедіңіз, еш нәрсе көрмедіңіз, бірақ солай бола тұра сіздің жүрегіңізде бір адамға қатысты ойлар пайда болып жатса, ол қайдан келіп жатқан ой? Ол шайтаннан келіп жатқан ой. Сізге көз арқылы келген жоқ, еш нәрсе көрген жоқсыз, құлағыңыз арқылы сенімді хабар жеткен жоқ, сізде ой қалыптастыратын, онда қайдан сізде ой пайда болды? Ол ой шайтаннан келіп жатыр. Ол ойды сізге шайтан салып жатыр. Ал шайтан болатын болса, пасықтардың ең пасығы, Алла субханаһу ва тааля Құран-Кәрімде: "Я айюхаллазина аману ин джаакум фасиқун бинабаин фатабайяну." Ей иман келтіргендер, егер сендерге бір пасық, бір хабарды жеткізетін болса, оның анық қанығына жетіңдер деді. Сізге ой келді, шайтан ой салды. Ол ойды тікелей қабылдап, жүрекке кіргізіп алып, адамға қатысты пікіріңізді өзгертуге болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде, өзінің хадис шарифінде айтады: "Куллул муслими алял муслими харам." Әрбір мұсылманға басқа бір мұсылманның дамуху ва малуху айрду, қаны, малы, ар намысы харам деді. Хадисті имам Муслим рахмаһуллах келтіреді. Енді мұсылман адамның, бір мұсылманның екінші бір мұсылманға қатысты харам болған нәрселер бар. Оның дүниесін нақақтан тартып алу, оның қанын төгу, және оның ар намысына нұқсан келтіру. Енді қашан мұсылман адамның қаны адал болады? Шариғатта көрсетілген күнәлер бар, қылмыстар бар. Сол нәрсені істеген кезде оның қаны адал болады. Енді қази оған үкім шығарады, сөйтіп оған жаза қолданылады. Бір адамды өлдіріп қойды, немесе әлгі үйленген әйелі барды да зина жасады, немесе тағы да басқа сол секілді, яғни шариғат өзі көрсеткен күнәлер. Сол кезде оның қаны адал болады. Оның дүние мал мүлкі, егер біреуден тартып алған болатын болса, тағы да басқа, немесе адал жолмен, мысалы бағанағы зекетін алу, бұл адал болады.
Yani belgili bir sebeptermen, belgili bir sebeptermen onun kanı adal bolat, onun dünyası adal bolat. Mısalı mürtet bolup ketti. Mürtet. Nemese tağı da başka da sonday bir sebepter. Осындай кезде шариғатымыз рұқсат береді. Енді мына жерде Пайғамбар (с.а.в.) хадисінде ар намысы деп тұр. Енді ар намысы қашан адал болады сіз үшін? Оның өзінің себептері бар. Ондай болмады ма? Ондай кезде оның ар намысы сіз үшін харам болып есептеледі. Сіздің күмәндарыңыз, сіздің басыңызға келген себепсіз, негізсіз ойлар, бұның барлығы оның ар намысын сізге адал етпейді. İmam Muhammed el-Gazali rahmetullahi aytadı. Jalpı jürektin gaybatı degen ne deydi? Jürektin gaybatı yağni jürekke kelgen adamın basına kelgen oylardı qabıldap son jürekke kirgizu jäne sonun sebebi men bir adamğa köz qarasıñızdıñ jäne mämileñizdiñ özgeruwi dedi. Mämileñizdiñ özgeruwi. Eşqanday bir sebepsiz siz ol adam toral jaman oyğa tüstiñizdi, sonı men köñiliñiz suwıp mämileñiz özgerip ketti. Bul dinimizde жүректің ғайбаты болып табылады. Яғни келген ойды тахқиқ жасау деп, яғни ақиқатқа айналдыру. Ақиқатқа айналдыру бірінші жүрегіңізге кіргізу, көз қарасыңыздың өзгеруі және одан кейін содан туындайтын нәтиже мәмілеңіздің суы, оған мұсылмандық ақысын бермеу, тағы да басқа да сол секілді амалдар. Бұның барлығы харам болып есептеледі. Бұның барлығы харам болып есептеледі. Және шайтан сізге келіп ой салуы мүмкін. Sen ақылды адамсың, sen басқалар сияқты емессің, басқалар байқамай жүрген нәрсені сен көріп жүрсің, sen Алланың нұрымен көріп тұрсың, сенде фарасатул муъмин, әлгі яғни оны қалай деп аударсақ болады. Усман радиаллаху анхуге қайсы бір сахаба кірген кезде, sen менің алдыма көзіңде зинаның әсері бола тұра қалай кіресің деді. Сонда әлгі сахаба сұрады. Bunu qaydan bildin degen kезде, vahyun ba'da rasulillah, paygamberimizden keyin de vahiy keledi mi deb tangırqagan kезде, ol aytdı, joq dedi. Innaha farasatul mu'min, ya'ni ol alga Alloh subhanahu va taala adamning ko'krak ko'zini ashadi. Ol süt Alloh subhanahu va taala o'g'ini ko'rsatib qo'yadi. Fa innahu yanzuru bi nurillah, ol Allohning nuri men ko'radi dedi. Shayton kelib sizga o'y salu mumkin, odamlar uni bayqamaydi, uning haqiqatini bilmaydi. Sen uning haqiqatini bilib tursin. Allah senin kökürek közünü aşıp koydu. Sol üçün sen o adamın jamandığın körüp tursun dep sizge oy saluu mümkün. Yağni birew jayında siz sizdi jaman oyğa jaman pikirge qaldırat. Jürektin qaybatın jasatat. Oğan qosıp tağı da özüñizge tazkiya berdiret. Yağni özüñizge siz özüñiz ataq beresiz, derece beresiz. Men derejem ösüp qaptı, men äwliye bolıp qalıppın, soñ sebebi kökürek közüm aşılıp, mine men ol adamın haqiqatını körüp jatırmın dep siz oylawıñız mümkün. Bunıñ barlığı şaytanın wasvasaları, şaytanın azgıruı bolıp tabıladı. Endi bir senimdi adam kelip bir adam jayında xabar aytıp jatsa, elbette onda ol xabardı qabıldaysız. Eger ol xabardı ötirikke şıgaratın bolsañız, onda siz сенімді адамның өзін өтірікті айтып жатсыз. Әлбетте, бұл да дінімізде рұқсат емес. Ол хабарды қабылдайсыз, бірақ онда да сізге рұқсат қарастыруға. Бұл адаммен арасында бір келіспеушілік жоқ па, арасында бір араздасу жоқ па, бір себептер жоқ па, сол себептермен ол адам жайында осындай сөзді айтып жатыр деген секілді. Осылайша, яғни сіз ол адам жайында жақсы пікірде болу үшін мәселені қарастырсаңыз болады. Ал енді ешқандай бір себепсіз, ешкім сізге нақты хабар айтқан жоқ, көзіңізбен еш нәрсе көрген жоқсыз, естіген жоқсыз, солай бола тұра мұсылман адам жайында жаман пікірде болу, әшейін өзіңіздің басыңыздағы ойлардың себебімен мұсылман бауырыңызға мәмілеңіздің өзгеруі бұл харам болып есептеледі. Енді шайтан келіп сізге сондай ой салып жатса, сіз не істеуіңіз қажет? Шайтанның сол ойларына қарсы әрекет етуіңіз керек. Сізге жаман ой салды ма, сіз ол жайында жақсы ойда болыңыз. Келіп сізге мәмілеңізді өзгертуді насихаттап жатыр ма, яғни уасуаса жасап жатыр ма, сіз керісінше ол адамға көбірек дұға жасаңыз,
ол адамға барып хадия беріңіз. Егер солай істейтін болсаңыз, шайтан сізді келіп тағы да азғырмайды. Мен бұны азғырған сайын, бұл одан бетер тағы да сауап тауып жатыр, ол мұсылманмен арасындағы махаббаты күшейіп жатыр деп, одан да яғни бұны азғырмай қояйын бұл жолмен деп басқа жолын қарастырады. Қорқпаңыз, шайтанның жолдары өте көп. Бірақ бұл жолмен сізді азғыруға тырыспайды. Яғни сізге әлгі нәпсіңіз, шайтаныңыз нені салып жатыр ойыңызға, соған қарсы әрекет жасауыңыз қажет. Әрекет жасауыңыз қажет. Және одан кейін егер ол адамнан бір кемшілікті көріп қалсаңыз да, кемшілікті көріп қалсаңыз, барып оған насихат етуіңіз қажет, және насихатыңызда да егер сіз шынында да қайғырып тұрсаңыз, сіз шынайы насихат етушісіз. Бірақ оны көрге барып насихат еттіңіз, бірақ ішіңізде қуанып тұрсыз. Соның кемшілігін көргеніңізге, онда бұл насихат етуші адамыңыз емес. Насихат етуші адам ішінде қиналады, қынжылады, осы ісі болмағанда еді деп ойлайды. Және сондай-ақ сіз ол адамның сіздің насихатыңызсыз-ақ түзелуін қалауыңыз қажет. Мен насихат етпей-ақ осы түзеліп кеткенде деген ішіңізде қалау болатын болса, онда сіздің насихатыңыз үшін. Ал бірақ жақсы болды, мен оның кемшілігін біліп қалдым, енді оның алдында сәл дәрежесі түсіп қалды, мені көрген кезде қысылады, мені көрген кезде қынжылатын болды деп ішіңізде бір қуану болса, алдында өзіңіздің дәрежеңіздің көтеріліп қалғанына бір қуансаңыз, бұл шынайы насихат етуші адамның тірлігі емес. Яғни жалпы жүректің ғайбаты харам болып есептеледі. Енді сол жүректің ғайбатының нәтижелерінен әттәжас сөз, біреуді аңду, артына түсу. Құранда Алла субханаһу ва тааля уәлә тәжассасу, біреулердің артына түспеңдер, аңдымаңдар деген, тыңшылық жасамаңдар деп. Қарап отыратын болсақ, мұсылман жайында жаман ойда болу, оның харамдығы және тыңшылық жасамау, ғайбат айтпау, бұның барлығы бір аятта келіп тұр. Әйюхәлләзина әмәну иджтанибу кәсира миназ-зан, инна бағдаз-занни исм, уәлә тәжассасу, уәлә йағтаб бағдукум бағда. Ей, иман келтіргендер, жаман күмәндарда, ойларда болмаңдар, және тыңшылық жасамаңдар, және ғайбат айтпаңдар деді. Бұның барлығы бір аятта келіп тұр. Адам жүрек ғайбатына түскен кезде, яғни бұл жүрегіңізде жаман күмән пайда болды. Сіз сол күмәнді қабылдадыңыз, енді сіз соны ақиқатқа айналдырғыңыз келеді. Сол үшін ол адамның артына түсе бастайсыз. Оның кемшілігіңізді бастайсыз. Бұл жүректің ғайбатынан шығатын нәрсе. Ал енді ол ғайбаттан, яғни ол тыңшылықтан құтылу деген не? Тыңшылық жасамау деген адамдарды, мысалы, Алла жасырып қойды ма, сол жасыруымен қалдыру. Оны бір кемшілігін іздемеу. Кемшілігін іздеп, әтей артына түсіп, сұрастыру, бұның барлығы тәжассус, тыңшылық болып есептеледі. Ол жүректің ғайбатынан туындайтын жемістерден. Яғни бұл да ғайбаттың түрі болып есептеледі, және бұл да дінімізде харам болып табылады. Ал енді қандай жағдайларда ғайбат рұқсат етіледі, Алла нәсіп етсе, оны келесі дәрісімізде қарастырамыз. Алла субханаһу ва тааля бәрімізді ғайбаттан сақтасын, өсектен сақтасын. Алла субханаһу ва тааля бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханаһу ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк.